Саламатсыңдар ма? 14-ші лекция. Терең орнатылатын іргетастардың түрлері. Терең орнатылатын іргетастар. Бірінші, топырақтың жоғары қабаттары осал болғанда. Екінші, іргетасқа үлкен аудару күштер түскен. Мысалы, көпірдің теректеріне. Үшінші, ғимараттың астында жер асты үй жайлар жобаланған жағдайларда қолданылады. Терең орнатылатын іргетастардың кеңінен тараған түрлері не? Терең тіректер, бағандар, шлиц іргетастар, қорапты іргетастар жатады. Қайталаймын, терең орнатылатын іргетастардың кеңінен тараған түрлеріне терең тіректер, бағандар, шлиц іргетастар, қорапты іргетастар жатады. Қайталаймын, терең орнатылатын іргетастар топырақтың жоғары қабаттары осал болғанда іргетасқа үлкен аудару күштер түскен, мысалы, көпірдің теректеріне, ғимараттың астында жер асты үй жайлар жобалағанда жағдайларда қолданылады. Терең орнатылатын іргетастардың кеңінен тараған түрлеріне терең тіректер, бағандар, шлицті іргетастар, қорапты іргетастар жатады. Терең орнатылатын іргетастар қазаншұқырлы және қазаншұқырсыз әдістермен салынады. 20-ші ғасырдың басында көпір тіректерінің құрылысында дамыған түсірілетін құдық әдісі терең орнатылатын іргетастардың құрылымдық технологияларының бірі болып табылады. Терең орнатылатын іргетастар қазаншұқырлы және қазаншұқырсыз әдістермен салынады. 20-ші ғасырдың басында көпір тіректерінің құрылысында дамыған түсірілетін құдық әдісі терең орнатылатын іргетастардың құрылымдық технологияның бірі болып табылады. Терең орнатылатын іргетастар қазаншұқырлы және қазаншұқырсыз әдістермен салынады. 20-ші ғасырдың басында көпір тіректерінің құрылысында дамыған тірек түсірілетін құдық әдісі терең орнатылатын іргетастардың құрылымдық технологияларының бірі болып табылады. Ол ашық қазаншұқырлардағы жұмыстарды жүргізу күрделі немесе қаржы жағынан тиімсіз болғанда 5 метрден астам тереңдікте топырақтардың көтергіштік қабаттары орналасқан жерлерде қолданылады. Ол ашық қазаншұқырлардағы жұмыстарды жүргізу күрделі немесе қаржы жағынан тиімсіз болғанда 5 метрден астам тереңдікте топырақтардың көтергіш қабаттары орналасқан жерлерде қолданылады. Өнеркәсіптік құрылыста түсірілген құдық әдісін қолдану технологиялық жабдықты орналастыру сынды өзекті мәселені шешеді. Өнеркәсіп құрылыста түсірілген құдық әдісін қолдану технологиялық жабдықты орналастыру сынды өзекті мәселені шешеді. Азаматтық құрылыста осы әдіс бас тоғандар мен су станцияларын, жер астындағы гараждарды және тағы басқа арнайы ғимараттарды салу барысында пайдаланылады. Өнеркәсіп құрылыста түсірілген құдық әдісін қолдану
технологиялық жабдықты орналастыру сынды өзекті мәселені шешеді. Азаматтық құрылыста осы әдіс бас тоғандар мен су станцияларын, жер астындағы гараждарды және тағы басқа арнайы ғимараттарды салу барысында пайдаланылады. Түсірілген құдық әдісімен салынатын құрылыстарды келесі үлгіде топтастырады. Бірінші, материал бойынша бетон, темір бетон, металл. Екінші, батыру әдісі бойынша су құйып салу, суды төмендету, фильтрден өткізу. Үшінші, құрылымы бойынша қалың қабырғалы және жұқа қабырғалы. Төртінші, түрі бойынша дөңгелек, тік бұрышты және жұба бойынша. Бесінші, әзірлеу әдісі бойынша дайын түрдегі жинақталатын. Қайталаймын. Түсірілген құдық әдісімен салынатын құрылыстарды келесі үлгідегі топтастырады. Материал бойынша бетон, темір бетон, металл. Батыру әдісі бойынша су құйып салу, суды төмендету, фильтрден өткізу. Құрылымы бойынша қалың қабырғалы және жұқа қабырғалы. Түрі бойынша дөңгелек, тік бұрышты және жоба бойынша. Әзірлеу әдісі бойынша дайын түрдегі жинақталатын. Әдістің сипаттамасы: олардың ішінде келешек құрылыстың пішіні бойынша 15-ші суретіне сәйкес форшахта тік бұрышты қимасы бар темірбетон қаңқалы орналастырады. Одан кейін болаттан әзірленген немесе арнайы арматураланған темірбетоннан және болаттан парақпен жабылған төмен түсірілетін құдықтың темірбетонды пышағы әзірленеді. Одан кейін болаттан әзірленген немесе арнайы арматураланған темірбетоннан және болаттан парақпен жабылған төмен түсірілетін құдықтың темірбетонды пышағы әзірленеді. Ол төмен түсірілетін құдықтың кесуші бөлігі, пышақтың құрылымы, топырақтардың түрлері мен бату технологиясына байланысты келеді. Қайталаймын. Өнеркәсіп құрылыста түсірілген құдық әдісін қолдану, технологиялық жабдықты орналастыру сынды өзекті мәселені шешеді. Азаматтық құрылыста осы әдіс бас тоғандар мен су станцияларын, жер астындағы гараждарды және тағы басқа арнайы ғимараттарды салу барысында пайдаланылады. Түсірілген құдық әдісімен салынатын құрылыстарды келесі үлгіде топтастырады. Материал бойынша бетон, темір бетон, металл. Батыру әдісі бойынша су құйып салу, суды төмендету, фильтрден өткізу. Құрылымы бойынша қалың қабырғалы және жұқа қабырғалы. Түрі бойынша дөңгелек, тік бұрышты және жоба бойынша. Әзірлеу әдісі бойынша дайын түрдегі жинақталатын. Одан кейін болаттан әзірленген
немесе арнайы арматураланған темір-бетоннан және болаттан парақпен жабылған төмен түсірілетін құдықтың темір-бетонды пышағы әзірленеді. Ол төмен түсірілетін құдықтың кесуші бөлігі пышақтың құрылымы топырақтардың түрлері мен бату технологиясына байланысты келеді. Қайталаймын. Одан кейін болаттан әзірленген немесе арнайы арматураланған темір-бетоннан және болаттан парақпен жабылған төмен түсірілетін құдықтың темір-бетонды пышағы әзірленеді.